وَمَنْ اَكْسَرَ فِي شَيْءٍ عُرِفَ بِهِ. Kim bir nesene kubrik, bir nesene kubrik aynal satın olsa, sol arıqılı, bolaşaqta sol arıqılı körünet deydi. Kiz kigenlerse, bir nesene kubrik kümül bölünse, bolaşaqta sol arıqılı sizin atınız şadı. Bilyardqa köp barıp jürgen bolsa, sen bilyardçı köp kedesin. Bir adam köp kazinoğa barıp jürgen bolsa, bolaşaqta sonun atı sınlayın, köp kedesin. Kim palenşeme, ya kazinoğa barıp jürgen ne kümemiz be, ya sen sınlay bolasın deydi. Meşitke köp kep jürgen bolsa, ya meşitke kep jürgen bağırımız emes be. Yani kim köp nersege köbrek kümül bölse deydi, sol kudu ol adamga sonday sipat bop jabsa deken, yani sonday sipatka kalptasat deydi, onların adamdan. Demek, жақсы жағымен көбірек амал істеп қойса, сол жақсы сипатқа енуге тырысайық. Уаман касра каламуху касра сахатуху. Кім көп сөйлейтін болса, көп сөйлеген адам ол адам көп қателеседі дейді. Көп сөйлеген адам естиді, көп қателеседі. Ол сол жерде адамдарға айтса, "Юхастырам" деп онан айтып жатыр, мынаны айтып жатыр, айтыр, сөз юхастыраймын деп көп сөз айтып жатыр. Бір әрбір сөзін кейін талқылап қарайтын болсаң, оның арасында көп қате жіберіп қойды. Бауырлар, сөйлейік, бірақ орнымен болсын. Рас нәрсені айтайық, бар нәрсені айтайық, жоқ нәрсені қосып айтпаңыз. Адамдарды күлдіру үшін ғана деп сөз айта бермеңіз. Пайғамбар алейхиссалам хадисі бар, сендер сөйлеген кезде байқап сөйлеңіздер. Сондай бір байқамастан бір сөз айтып қоясыңдар, ол сөз дейді, Алланың жек көретін сөзі болып шығады. Сөйтіп Аллах Тағаланың алдында сенің дәрежең түсіп кетеді дейді. Хадистің жалғасы, сендер байқамасын бір сөз айтып қоясыңдар, ол Аллах Тағаланың жақсы көретін сөзі болып шығады да, Аллах Тағала сенің дәрежеңді көтеріп жібереді дейді. Бірақ білмейміз ол сөзді қайсысы қандай болып жатқанын, сол үшін білмеген сөз айтпау керек екен. Көп сөйлемеу керек екен, бірақ орнымен, жолымен болса, онда сөйлеу керек. Сөйлейтін жерде сөйлемей қалып, сөйлемейтін жерде сөйлеп тұрмауымыз керек екен. وَمَنْ كَسَرَ سَخَطَهُ قَلَّ حَيَاؤُهُ. Одан кейінгісі. Енді кімнің қатесі көбейетін болса, ол адамның бойында ұялу деген нәрсе азая бастайды екен. Көп қателікке жол беріп жүрген адамның ұялу деген қасиеті не болады? Азая бастайды. Былай айтқан кезде беті ашылып кетеді. Басында ондай емес еді, алдын ұялатын еді адам. Кейін қателесе беріп, оны кейін бетіне басып айтса да, деп күліп қойып қайтып жүре беретін адам екен дейді. Ұялу деген нәрсесі азайып кетеді. Одан кейін уаман қалла хаяуху қалла варауху. Кімнің ұялуы азаятын болса, ол адамның тақуалығы азаяды дейді. Бір-біріне қатысты дүние екен. Демек, ұят кете бастаған кезде сізде не кете бастайды енді? Тақуалық деген еңбектеп жинап, тамшымен жинаған сіздің еңбек тақуалығыңыз кете бастайды екен. Ол азая бастайды. وَمَنْ قَلَى وَرَاءُهُ مَاتَ قَلْبُهُ. Соңғысы, енді кімнің тақуалығы кететін болса, азаятын болса, ол адамның жүрегі өліп қалады дейді. Бұл жетіншісі. Тақуалық кетсе не болады дейді? Жүрегің өліп қалды. Құдай сақтасын. Жүрегі өлді деген сөз, бәрі бітті деген сөз. Осы жүрек қана неге берілмейді? Шайтан ала алмайды жүректі. Нәпсі ала алмайды. Жүректі Алла Субханалла жаратқан бізге берген, ол жүрек ешкімге бағынбайды. Тек Аллаға бағынады. Бірақ ол жүректі тек қана біз көмектесуіміз керек, бірақ жаңағыдай себептер бір-біріне әлсіре беретін болса, ол жүрекке де әсер етеді деген. Жүрек өлді деген сөз, сіз адамдық қасиеттен шықты деген сөз. Мейірімділік, қатыгездік бәрі, бүткіл жаман сипат бәрі саған келіп дос болуға бастайды. Ол кезде жүрегің сізді ажырата алмай қалады. Деп осындай жеті мәселенің көтерді Омар радиаллаху анху. Біріншісі не айтты? Кімнің күлкісі көбейсе, оның бойынан, яғни хайбат деген түсінікті ме, салмақтылық деген нәрсе яғни. Салмақты сондай адам еді. Ол тырқылдап күле бергендіктен қандай адамға айналып қалды? Салмақты емес енді. Сондай салмақтылықтың азая бастайды екен. Екіншісі, кім адамдардың кемшілігін іздеп,
түстерінен мысқылдап күліп жүретін болса, өзі сонда айналып қалады дейді. Адамдар да оның кемшілігін айтып, күлетін адам айналады дейді. Үшіншісі, кім бір нәрсеге көбірек мән беретін болса, ақыр соңында сол сипатқа айналады екен. Жаман сипатпен көп айналып жүрсе, солмен аты шығады. Жақсы амалмен көп айналып жүрсе, не болады? Жақсы жағына аты шығады. Қариялар басында қария емес еді. Көп Құранмен айналса берді, көп қайталай берді, ұстазға барып шоқтаса берді, сұрай берді, жаттай берді, көп қайталады. Ең соңында не болды олар? Қари болып шықты. Е? Кәдімгі абыройлы алдымызға шығып, тарауихта оқитын, Құранды толық жаттаған қари болып шықты. Демек соған көп мән берді, көп уақытын берді, жіберді. Көп нәрсемен айналсам кезде, сол нәрсеге ене бастайды дейді Омар. Одан кейін, төртіншісі, кім көп сөйлесе, көп не істейді? Қателеседі. Қазақта сөз бар. Дана болатын адам аз сөйлеп, көп тыңдайды дейді. Ғұламалар айтады, бір тіл берген, екі құлақ берген дейді. Бұл не деген дейді? Демек сен бір сөйлеп, екі мәрте тыңда деген дейді. Ғұламалар айтады. Е, бір мына құлағыңмен бір тыңдап ал. Енді екінші мына құлағыңмен және бір тыңда. Сөйтіп бір сөйледі, екі мәрте тыңда дейді. Сол кезде не болады? Сен болашақта дана адам боласың. Бесіншісі, кімнің қателігі көбейетін болса, оның бойынан ар-ұят деген нәрсе азая бастайды. Одан кейін ар-ұят азайған адамның несі азаяды дейді? Тақуалығы азаяды дейді. Тақуалығы азайған адамның жүрегі қараяды. Жүрегің қараған соң осы жерде дәрісте отырсаң қызық болмай қалады. Сені машинамен де тартып әкеп отырғыза алмай қаласыз бұл жерге. Келгің келмей қалады. Е, жұмаға бармайсың ба десе, барамын ғой дейтін адам айналасың. Құдай сақтасын. Жүрегі қарайды деп айтқан сол. Алдын ондай емес едің сен. Алдын мешіттің құсы болып жүрген адам едің. Иә? Бүткіл уақытыңды осы мешітке арнап, өміріңді осы Алла жолына арнап, отбасың бәрін әділ, олармен әділ мәміле қылып, бәрін хақысын беріп жүрген тақуа жан едің. Соңына қарай қарасаң, сен ондай қасиеттен айырылып жатсың. Оның себебі неден екен деп қарасаңыз, жаңағы бір-біріне қатысты дүниелер екен. Демек, басындағы тұрған сол күлкіңді азайтсаң, бәрі қайтадан орнына келе бастайды, иншалла. Бұл сөздер кім айтты? Омар ибн Хаттаб радиаллаху анхудың біздерге жеткізген өсиеті. Аруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.